Асылман құрметті бауырлар, Асылман құрметті қазақ елі, біз Ақтөбелік азаматтар бүгін 27 наурыз 2024 жыл кешкі сағат 17:30. Бүгін біз Ақтөбе облысы әкімшілігіне келдік. Бүгін өнеркәсіп пен құрылыс министрлігі министрі Шарлабаев Қанат мырзаның халыққа деген журналистердің алдында берген жауабы ұлттық радионың алғашқы тіркеу салық жарнасына халықтың наразылығын тудырып жатқаны белгілі. Соған байланысты сол біздің наразылығымызды бәрін білдіріп Ақтөбе облысы әкімшілігіне келген болатынбыз. Бірақ келген себебіміз өзіміз осы жақтың тумасы болғасын, қазақтың сөзі бар, түйенің таныған жапырақ дейді. Сол өзіміздің ақордамызды, домен сөзімізді Ақтөбе облысында осы әкімшілік осы жаққа келіп, өз наразылығымызды білдірдік, айттық, жеткіздік. Бүгін өкінішке орай бізге кездесу Ақтөбе облысы әкімінің орынбасары сұраған еді, ол кісі судың еруіне байланысты жан жаққа кетіп қалды, бірақ басқаша құзырлы органдардың бәріне арыз саламыз айтып, оны қағаз түрінде де екінші арқылы жібердік. Және де біз осы талаптардың ішінде біз Ақтөбе облысының азаматтары, белсенділері, шетелдік мүлік иелері бүгін келіп қойып отырған талабымыз қазақстан республикасының өнеркәсіп және құрылыс министрі Шарлабаев Қанат мырзаның жұмысынан кетуі, отставка етуін талап етеміз. Екінші, осы өнеркәсіп және құрылысты тікелей көтеріп кететін қазақстан республикасының премьер министрінің бірінші орынбасары Роман Васильевұлы Скляр мырзаның отставка етуін талап етеміз. Және де өзі Шарлабаев мырза биыл 2025 жылы тапсырымға берілетін Қазақстанда салынып жатқан Kia зауыты туралы айтқан Kia автокөлігінің. Біздің елімізде бүкіл әлемнің үлкен брендтерінің артында қалған зауыттардың құрастырылуына, ол автокөліктердің елімізде шығуына қарсымыз. Біз сапалы көліктерді ғана қолдауымыз керек. Сол үшін Kia автозауытының жабылуын, инвестордың кетуін талап етеміз. Бізге еліміздің сапасыз автокөліктер керек емес. Кияның иелеріне ешқандай қарсылығымыз жоқ, бірақ та елімізге салғасын, істегесін дұрыс заттарын алғымыз келеді. Осы Kia зауытының жабылуын талап етеміз. Және де ең бастысы осы осындай саяси талаптарымызды айтып соққан, ол әлеуметтік талаптан басталған болатын да, утилалармен алғашқы тіркеу салық жарнасын түбегейлі жойылуын талап етеміз. Енді осы жоғарыда айтылған министрліктердің министр орынбасарының бәрі жойылып, бәрі жұмыс орындарына кетіп, өтемен бейбітшілік түбегейлі жойылуын талап етеміз. Және тағы қоса кетеп жатырмыз, Қазақстан халқының талабы бірден орындалсын, міндетті түрде орындалатын болса, халық өте наразы, жақсы жағына шешілуін талап етеміз. Қосымша, біздің түсінбейтініміз, жаңа министрдің айтуы бойынша, біздің өтел ағымен бейбітшілік регистрациядан түсетін ақша, біздің Қазақстандағы автопромның мысалға, жаңа Сарыарқа автопром мен Алиудың зауытының жұмысшыларына жалақы ретінде, субсидия ретінде барады екен. Бірақ біздің халықта 20 миллион тұрғын халық бар есебі, бірақ сол 20 мың екі зауытта жұмыс істейтін 20 мың адамның халықтың мүддесі үшін қалған 19.890 мың адамның мысалға солар үшін өтел ағымен бейбітшілік регистрациясын төлеу ешқандай орынсыз деп есептеймін мен. Мысалы мен соны біз халық түсінбейді, неге 20 мың адамды жұмыспен қамтамасыз ету үшін қалған 20 миллион халық неге салықты алып төлеу керек, сонда 20 миллион 500 миллион. Және осы өтел алудың алғашқы тіркеу салық жарнасын жүк көліктері мен ауыл шаруашылық техникалары мен бүкіл қай жерде осы алымдардың бәрі бар, соның бәрінің жойылуын талап етеміз. 20 мың адамның мүддесі үшін 20 миллион адам қасірет шекпеу керек. Қолдаймыз ба? Қолдаймыз. Қолдаймыз. Қандай Ағабайұлы өтел алымға өнеркәсіп министрлігі ғана қарсы болып отырғанын айтады. Неге қарсы болып отырсыздар? Жалпы өтел алымының бағасын төмен түсіруге. Өтел спорты туралы қазір таңда біз ешқандай өзгеріс жасамаймыз. Неге? Ең басты қазір мен өнеркәсібін және құрылыс министрімін. Менің жұмысым ең басты кәсіпорындардың дамыту, олардың қуаттылығы арттыру. Қазіргі таңда Қазақстанда екі автокөліктің зауыттарды салып жатырмыз. Қаншама адам жұмыс істейді автокөлік өндіретін саласында. Оны ешкім санамайды. Ең алдымен қазір бүкіл мына противостояние қазіргі таңда ол неге байланысты? Мысалы екі зауыт қазір құрылып жатырмыз. Осы Kia зауытты 2025 жылдың ортасында аяқталамыз. Басқа зауыттың қазір Алматының қаласының қасында 90 мың көлік өндіретін зауытты салып жатырмыз. Олардың жұмыс орындарын, бүкіл автокөліктің өндіретін кәсіпорындарын, жұмыстарын кім сақтайды? Мен депутаттарға осындай сұрақ
koydum, idamı da koyamın. Kazımdanda siz tek ana masinanın bağası baska yerlermen savastırganda karanız. Türkiye'de baska yerlerde da bizden bağası kişkene çoğara nemese ten. Sonumen özümün kasip orındarı, özümün Kazakstan'ın azamattarı, jons orındarı saktau ışın benim oyumşa bizge kişkene protektionizm jasamız kajet.